Kur'an'dagı kıssalar. Жүсіппен қауышу. Жүсіптің жер қазналарына басшы болып отырғанына 7 жыл толған кезде Мысыр елінен басқа барлық жерлерге ашаршылық басталып, Палестинаға да жетті. Сөйтіп Палестинадан Мысырға керуендер ағыла бастады. Олар Жүсіптен азық-түлік сатып алатын. Ол болса, әрбір адамға бір түйенің жүгінен артық бермейтін еді. Сондықтан азық-түлік сатып алмақ болғандар отбасы мүшелерімен келетін. Солардың қатарында Жүсіптің де туыстары келіп алдына кірді. Жүсіп оларды таныды да, олар оны танымады. Бауырларына азық-түлік бермей тұрып, Жүсіп олардан «Сендер кімсіңдер? Қайдан келдіңдер?» деп сұрады. Олар өздерінің жат жерлік екендігін, әкелерінің және өздерінен басқа бауырларының бар екендігін айтады. Туыстарының қайтып келгенін қалаған Жүсіп, бауырларының астыққа төлем ретінде әкелген бұйымдарын қызметкерлеріне айтып, олардың жүктерінің ішіне салғызып қойды. Жүктерін әзірлеткен сәтте Жүсіп оларға «Бір әкеден туған бауырларыңды маған алып келіңдер. Егер оны маған алып келмесеңдер, менің сендерге өлшеп берерім жоқ, әрі маған жақындамаңдар» деді. Сөйтіп олар елдеріне келгеннен кейін әкелеріне барып, «Әй әке, бізге астық берілмейтін болды. Бауырымызды бізбен бірге жіберсеңіз, сонда астық аламыз» деді. Бұрын сеніп табыстаймын деп Жүсіптен айырылып қалған Яқуб балаларына, «Бұдан бұрын оның бауырын сендерге сеніп тапсырғаным секілді, оны да сеніп тапсырайын ба? Алла қорғауда бәрінен жақсы. Ол мейірімділердің ең мейірімдісі» деді. Олар жүктерін ашқан кезде заттарының өздеріне қайтарылғанын көріп, әкелеріне Бениаминді өздерімен жіберуін өтінді. Ұлдары Бениаминді қайта алып келеміз деп Алла атымен ант еткеннен кейін Яқуб келісті және қалаға бөлек-бөлек қақпалардан кірулерін бұйырды. Әкелерінің насихатынан кейін Жүсіптің бауырлары Бениаминді алып Мысырға келді. Жүсіп оларға қонақжайлық танытып, әрбір екеуіне бір бөлмеден берді. Ал інісі Бениаминді өзімен қалдырды. Інісі екеуі бөлек қалғанда, ол оны құшақтап, бауырына басып, «Мен сенің ағаңмын, олардың істегеніне кейіме» деді. Туыстары Бениаминге де әлімжеттік көрсетіп, түртпектейтін. Жүсіп бауырларының заттарын қамдағанда, тостағанын інісінің жүгінің ішіне салды да, олар жүрген кезде бір жаршы, «Ей керуеншілер, сендер анық ұрысыңдар» деп айғайлады. Керуеншілер бұрылып, «Не нәрсе жоғалттыңдар» деді. Бұлар, «Патшаның ыдысын жоғалттық. Оны әкелген кісіге бір түйе жүк сыйлық бар. Ал мен осыған жауаптымын» деді. Жүсіптің бауырлары, «Алламен ант етеміз. Біздің бұл жерге бұзықтық тарату үшін келмегенімізді сендер білесіңдер. Біз ұры емеспіз» деді. Бұлар, «Егер өтірік айтушы болсаңдар, оның жазасын не» деді. Жүсіптің бауырлары, «Оның жазасы тостаған кімнің жүгінен шықса, соның өзі жазаға тартылады. Біз залымдарға осылай жаза береміз» деді. Патшаның ыдысын іздеушілер Жүсіптің інісінің жүгінен бұрын бауырларының жүгін тінтіп, сонан соң оны Бениаминнің жүгінен шығарды. Сонда бауырлары жалынып, «Уа мырза, бұның жасы келген қарт әкесі бар. Сондықтан оның орнына біздің біреуімізді ал. Шын мәнінде біз сені жақсылықты ықласпен істеушілерден көреміз» деді. Олардың бұл өтініштеріне Жүсіп, «Біз онда әлбетте әділетсіздерден боламыз» деп жауап берді. Бауырлары Жүсіптен күдер үзген кезде оңашаланып өзара кеңесті. Олардың үлкені өздерінің әкелеріне берген уәделерін еске алды және егер әкесі рұқсат бермесе, табжылмайтынын айтты. Әрі бауырларына былай деді: «Әй әкеміз, шын мәнінде ұлың ұрлық жасады. Біз білгенімізге ғана куәміз. Әрі біз ғайыпты білмейміз. Біз болған қаладан және біз бірге келген керуеннен сұра. Негізінде біз шын сөздіміз деп айтыңдар» деді. Жүсіптің үлкен бауырларынан басқалары үйлеріне келіп, әкелеріне болған жайды келіскендей баяндағанда Яқуб, «Енді көркем сабыр керек. Алла олардан бәрін өзіме әкелуін үміт етемін. Ақиқатында ол бәрін білуші, аса дана» деді. Сөйтіп олардан теріс айналып, «Ах, қайран Жүсіп» деп күйіктен көздері ағарып, қасірет шегіп іштен тынды. Олар әкелеріне, «Аллаға ант етеміз, күйіктен езіліп обат болғанға дейін Жүсіпті жоқтай бересің» деді. Яқуб, «Мен күйзелісімнен де, қайғымнан да Аллаға ғана шағым айтамын.
әрі Алладан сендер білмеген нәрсені білемін деді. Сосын оның жүрегінде үміт оты жанып, «Ей ұлдарым, барыңдар да Жүсіп пен інісін іздестіріңдер, әрі Алланың мейірімінен үміт үзбеңдер. Анығында Алланың мейірімінен қарсы болған қауым ғана күдер үзет» деді. Олар әкелерінің тілін алып жолға шықты. Жүсіпке келіп, жағдайларын айтып, садақа жасауын өтінді. Сонда Жүсіп оларға, «Сендер надан болған кездеріңде Жүсіпке және оның інісіне не істегендеріңді білесіңдер ме?» деді. Олар, «Сен шынымен Жүсіпсің бе?» деді. «Ол мен Жүсіппін, ал мынау інім. Алла бізге игілік қылды. Кім тақуалық етсе және сабыр етсе, ақиқатында Алла жақсылықты ықыласпен істеушілердің ақысын зая кетірмейді» деді. Бауырлары қателіктерін мойындап, өз әрекеттері үшін кешірім сұрады. Жүсіп Алла оларды кешіретінін айтты, әрі оларға көйлегін беріп, «Менің көйлегімді алып барып, әкемнің бетіне тастаңдар, сонда ол көретін болады. Әрі барлығың үйіштеріңмен маған келіңдер» деді. Бауырлары еліне келген кезде Яқуб қасындағыларға, «Егер мені алжыды демесеңдер, ақиқатында мен Жүсіптің иісін сезіп тұрмын» деді. Олар, «Алланың атымен ант етеміз, әрине, сен бұрынғы адасуыңдасың» деді. Сүйінші хабар жеткізуші келіп, Жүсіптің көйлегін әкесінің бетіне тастады. Сонда Яқуб қайтадан көретін болды. Ол, «Мен сендерге Алла тарапынан сендер білмейтінді білемін демеп бедім» деді. Ұлдары әкелеріне кешірім сұрады. Осылайша бауырлары ата-анасын алып, Жүсіпке келгенде, ол ата-анасын жоғары биік орынға отырғызып, құрмет көрсетті. Жүсіп әкесіне, «Уа әкешім, міне, бұрынғы көрген түсімнің жоруы осы. Раббым оны шындыққа шығарды, әрі мені мен бауырларымның арасына шайтан іріткі салып бұзған соң, ол мені түрмеден шығарып, сендерді шөл даладан келтіріп, маған игілік жасады. Ақиқатында Раббым қалаған құлына өте мейірбан, ол бәрін білуші, аса дана» деді. Әрі Аллаға дұға жасап былай деді. «Раббым, сен маған билік бердің, және түстердің жоруын үйреттің. Аспандар мен жердің жаратушысы, сен осы дүние және соңғы мәңгілік өмірдегі қамқоршымсың. Менің жанымды мұсылман күйімді ал, әрі мені ізгілерге қос». Қисса тағылымы. Бірінші тағылым. Қандай жағдайда да әділдік сақтау керек? Екі нәрсе қазына үшін маңызды нәрсе. Біріншісі әділдік, екіншісі үнемдеу. Омар радиаллаһу анхтың сөзі бар. Әл-иқтисад нисфул маиша. Үнемдей білу өмір сүрудің жартысы дейді. Халқымызда айтады, тура биде туған жоқ дейді. Жүсіп алейхиссалам сондай қиын қыстау кезеңде ашаршылық уақытында астыққа қатысты әділдіктің туын жоғары көтере білді. Аллах тағала сол бір қызметті нәсіп қылған болса, әрбір пенде сол қызметіне лайықты әділетті сақтай білу керек. Екінші тағылым. Мұсылман әрдайым Аллаға тәуекел етеді. «Инна Аллаха юхиббул мутаваккилин». Аллах тағала тәуекел еткендерді жақсы көреді. «Ва тәуаккал аля Аллах». Әрқашан Аллах тағалаға тәуекел ет деп айтылады аят. Тарда, яғни тәуекел дегеніміз өзіміздің қолымыздан келген барлық материалдық және рухани шараларды қамтамасыз еткеннен кейін қалғанын Алла Тағалаға тапсыру. Қазақта бір сөз бар ғой, тәуекел деген жел қайық, өтесің да кетесің дейді. Уайым туғы тұңғиық, батасың да кетесің дейді. Яғни адам баласы, мұсылман әсіресе тәуекелшіл болады. Әрбір пендесі бұл дүниеде қандай бір іс әрекет істейтін уақытында жалғыз ғана Аллаға ғана бел байлап, оған ғана тәуекел ету керек. Үшінші тағылым. Берілген уәденің жүзеге аспауына түсінушілікпен қарау керек. Бір-біріне уәде беріп, бірақ әдейі емес, қолынан келмей қалған кейбір жағдайларға байланысты жасай алмай қалуы мүмкін. Сонда мүмин мұсылмандар арасындағы бауырмашылықты, достықты үзіп алмау керек. Ол себебі әдейі жасап жатқан жоқ қой, ол сол барынша жасауға тырысты, бірақ шамасы келмей қалды. Біле білетін болсақ, әл-Мисақтан пендесі Аллаға уәде етті, бірақ уәдесін орындай алмаған үшін Аллах тағала оны азапқа салмады, кешіріммен қарады. Ал енді бұл жағдайда біздер бір-бірімізге
уәде берген болсақ, сол бір уәдеміз орындай алмай қалған болса, онда оған түсінушілікпен қарауымыз керек. Ол пенде шындығында уәде берсе, ол уәдесін орындай алмай қалған болса, оның жағдайын, ахуалын біз ескеруіміз керек. Не жағдаймен орындай алмай қалды екен? Қандай жағдайлармен келе алмай қалды екен? Деген сияқты түсінушілікпен қарап, оған өзіміздің шынайы көмегімізді көрсетуіміз керек. Төртінші тағылым. Алланың әр ісінде даналық бар. Аллах Тағаланың әр бір ісінде хикмат, яғни даналық бар. Біз оны түсінбеуіміз мүмкін. Аллах Тағала сол кезде біз оны түсінбей қаламыз. Себебі біз мына қабырғаның ар жағын көрмейміз ғой, не болып жатқандығын. Бірақ Аллах Тағала бәрін білуші, даналық иесі Аллах Тағала, хикмат иесі. Сондықтан да кейбір нәрселерде шыдамдылық танып, әліптің артын бағу керек. Сонда біз білмейтін көптеген жақсылықтар, көптеген хайырлар шығуы мүмкін. Барлық іс-әрекетіміз бұл Аллах Тағаланың даналығымен болады. Бір жағдай орындалмай қалса, біз сол үшін қандай өкініп, сол бір жағдайдың жүзеге аспандығына қайғырып, бір-бірімізді жазалауға кетеміз. Ал Алланың даналығы, Алланың ғайыпты білуі сол бір жасалынбай қалған ісімізден қайырлы екендігін. Кейінгі жағдайда бізде сондай бір жақсылықтың күтіп тұрғандығын ескере бермейміз. Сондықтан даналықтың кілті Аллаһтың құзырында. Біз орындалмай қалған ісімізге өкіну емес, мұнда да бір қайыр бар екендігін білуіміз керек. Бесінші тағылым. Ғайыпты тек Алла ғана біледі. Ғайыпты бір Алла біледі. Ешкім Алланың білдіргендерінің сыртында ғайыпты білмейді. Балгер деп, балшы деп, көріп кел деп, жоғалтқан нәрселерімізді іздеп, сарсаланға түсетіндігіміз кездесіп жатады. Ғайыпты тек Алла ғана біледі. Оның сыры оған ғана тән. Сондықтан пенде еш уақытта еш қашан ғайыпқа кіріспеу керек. Алтыншы тағылым. Кез келген жағдайда сабырлық таныту керек. Құранда айтқандай, иннама юваффа сабируна биғайри хисаб. Аллах Тағала сабыр етушілердің сауабын, олардың әжірін есепсіз береді дейді. Бұл өмір сынақ. Бұл өмір қиыншылықсыз болуы мүмкін емес. Мәшһүр Юсуф тағы бабамыз айтады: ғибрат ал атқан таңмен, батқан күннен. Шықпассың адам болсаң айтқан жөннен. Басыңа қай келсе қапаланба, тарылып, назаланып шықпа діннен. Болмайды түн күндісіз, күндіз түнсіз. Деген сөз бар: ай кірсіз, Алла мінсіз. Қайғы менен қуаныш кезек нәрсе, бірінен соң бірі бар артық кемсіз. Демек, басыңа қиындық келсе, назалан, тарылып шықпа, діннен шығып кетпе. Шығып кетпе. Шыдамдылық танып, себебі бұл өмір қайғы және қуаныштан тұрады. Сондықтан әрбір пенде басындағы болып жатқан іс-әрекетте сабырлық таныта отырып, Аллаға құлшылық ғибадатын қойып қоймау керек. Жетінші тағылым. Алла садақа берушілерге қайтарымсыйын береді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады, садақа бәле жаланы қайтарады және адамның өмірін ұзартады дейді. Аллах Тағала сол қайырымдылық жасаған, садақа берген, жан-жағына жақсылық жасағандардың міндетті түрде жасаған істерін зая кеткізбейді, бір жерден шығарады. Юсуф алейхиссалам бауырларына айтқан секілді, ол жақсылық жасағанның жақсылығы ешқашан зая кетпейді. Ғалымдарымыз садақа сенің қолыңда болған уақытында сөз сөйлейді деді. Сенің қолыңда болған уақытында сен мені қорғайтын едің. Өзіңнен шығардың, садақа қылып, мұң-мұқтаждың қажетін орындадың. Енді мен сені қорғаймын дейді. Сенің қолыңда болғанда мен жалған едім. Қолыңнан шығардың, кембағалға бердің.
жетім жесірге бердің, оны мәңгілік еттің дейді. Сенің қолыңда аз едім, қолыңнан шығардың көп еттің дейді. 8-ші тағылым. Мұсылман күйде жан тапсыруға барша адам тырысу керек. Астағиз билла. Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Аллах Таала Құран-ы Кәрімінде: "Ей Аллаға иман еткендер, сендер Алладан шынайы қорқып тақва болыңдар. Ва ла тамутунна илля антум муслимун. Тек қана мұсылман ретінде бұл дүниеден өтіңдер, жан тапсырыңдар" дейді. Сондықтан да біздің иманымыз жәннаттың қақпасы секілді. İmanımız bolsa cennetke kiremiz. Bizdin en ülken kazınamız, en ülken baylığımız, bizdin imanımız, musulmançılığımız. Sonduktan da Allah'ın emretken sekildi, biz mına dünyadan musulman bolup tuğulgan eken biz, musulman sekildi ömür sürüp, musulman bolup, sonu demimizde, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü tüp imamin can tapsıruğa her bir Müslüman son maksat yetip sol yolda cümüş yasav gerek. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kim diye kimnin en akırgı sözü Allah'dan başka tanrı yok, Muhammed onun elçisi deyip dünyadan ötetin bolsa ol pendeni cennetmen süyünçliğinizdir degen. 9-ші тағылым. Allah қалаған құлдарын құтқарады. Ve ma yettaqillaha yec'al lahu makhrajan ve yerzuqu min haysu la yahtasib. Kim Allah yoluna taqva bolatın bolsa Allah oğan çıqatın bir yol körsetip qutqaradı jäne oylamagan jerinen rızık nesibe beret deydi. Sondan da biz Allah'a tura bolatın bolsa albette Allah Taala bizdi bükül qiyinçiliqtan qutqaradı. Allah Taala'nın jardemi kez kelgen waqtında pendesi oylamagan jağdaydan jetetindigi bar. 10-ші tağılım. Kılmıskerler Allah'ın azabından kutula almaydı. Ülken kıyanat jasağandar, ülken kılmıs jasağandar elbette mindetti türde Allah'ın alında jazasın tartadı. Femen yamal miskale zarratin hayran yara ve men yamal miskale zarratin şerran yara. Kim şan tozağında jaxsılık jasasa mindetti türde onu körödi. Kim şan tozağında jamanlık jasasa mindetti türde sonu körödi. Kılmıskerler eş uaqta eş qaşan Allah'ın esebinden tıs kalmaydı. Sebebi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kıyamette eş qaysıların esep bermeyince pendesi orından kozgalmaydı dedi. Sonduktan kılmıskerler mınau jalgan dünyede jürüp dağdaysıp men Allah Tağalanın esebinden kutulup ketemin degen oyda bolmau kerek. Бұл жалғанда Аллах Тағала біздерге мүмкіншілік берді. Бір сынақ нәсіп қылды. Ол сынағымыз қазір амал жасауымыз бар, есеп беруіміз жоқ. Ал Аллах Тағала аманатын алғаннан кейін біздерде амал жасау жоқ, есеп беруіміз қалады. Сол есебімізге қалай барады екенбіз? Әр бір жан осы нәрсені ескеріп, жақсылыққа ұмытылып, Алланың разылығына бөленуге тырысу керек. 11-ші тағылым. Әрбір білім иесінің үстінде білуші бар. Әрбір пенде Алла нәсіп қылған біліміне шүкір ету керек. Егер де осы ахвалды, осы сұрақты, осы жағдайды мен білемін деп өзін білгіштікке салса, ол пендесі білу керек. Оның үстінде артық тағы бір білуші Алланың қолы бар. Ол егерде ғалым болса, ол да мен бәрін білемін деп даңдайсын бау керек. Білімділердің білімдісі Аллах Тағала. Сондықтан қай бір істе әр пенде Алланың берген біліміне шүкір ете отырып, онымен амал жасап, білімдінің білімдісі Алла екенін білу керек. Құ
Kur'an'dagı kıssalar.